Сын есімнің жасалуы. Словообразование имен прилагательных. Морфологиялық, синтетикалық тәсіл арқылы жасалуы. Сын есімдердің есімдерден жасалуы. Л, л, д, д, т, т. Атақты, пайдалы, тасты. Лық, лік, дық, дік, тық, тік. Қалалық, жылдық, қоғамдық. Сыз, сіз. Пайдасыз, білімсіз, ақылсыз. Қ, к, г, г. Жазғы, күзгі, қазіргі, ішкі. Шыл, шіл. Турашыл, ұйқышыл, көпшіл. Дай, дей, тай, тей. Таудай, тақтайдай, үйдей. Лас, лес, дас, дес, тас, тес. Пікірлес, қызметтес, көршілес. Шан, шен. Көйлекшен, сөзшен, ашушан. И, әдеби, мәдени, тарихи, әскери. Қой, сәнқой, әзілқой, кәсіпқой. Қор, жемқор, жалақор, ызақор. Паз, өнерпаз, білімпаз, жағымпаз. Дар, тар. Қарыздар, білімдар, хабардар.